Қазақстан мен Әзірбайжан кәсіпкерлері Бакуде өткен бизнес-форумда экономикалық байланысын нығайтуға келісті. Форум аясында Қазақ экспорт пен Аспром ынтымақтастық жөніндегі меморандумға қол қойды. Осы құжат негізінде екі ел арасында ақпарат алмасу, кәсіпкерлерге қолдау көрсету және іскерлік кездесулер ұйымдастырмақ. Қазірдің өзінде алыс беріс жанданып келеді. Қазақстан Әзірбайжанға құны $50 миллион тұратын локомотивтер саудалады. Ал қазіргі локомотивтер мен электровоз Зардың екінші партиясы құрастырылып жатыр. Қос тарап арадағы сауда айналымын 2020 жылға дейін 2 есеге өсірген етті. Байланысты жақсарту мақсатында Әзірбайжанда Қазақ экспорт өкілдігін ашу жоспарда бар. С этой целью мы организовали сегодняшний бизнес-форум. Бизнес-форумды ұйымдастырып, оған Қазақстан жағынан көптеген кәсіпорынды шақырдық. Бұл негізінен Қазақстанның машина жасау саласында көш бастап тұрған компаниялар. Өз жағынан Аспромда Әзірбайжанның ірі кәсіпорындарының басын қосты. Екі елдің бизнес қауымдастықтары өзара келісімге жетіп, елдеріміз арасындағы тауар айналымның көлемін арттыратынына күмәніміз жоқ. Бүгін имзаладығымыз. Қазақстан маңызды сауда серіктесіміз. Сауда және инвестиция салаларында кең мүмкіндіктер бар екені баршаға белгілі. Демек, оны барынша пайдалануымыз керек. Сондықтан екі елдің іскер қауымдастықтары арасында осындай кездесулер өткізу қажет деп санаймыз. Аспром мен Қазақ экспорт арасында қол қойылған меморандум осы бағыттағы жұмысты жүйелі жүзеге асыруды көздейді.